Фараби Хабты көрдік. Фараби Хаб бұрын военка деп аталатын. Соның ішінде біздің таң қалатын дүниеміз мына ғимараттың ішінде танкіні қалай сыйғызған деген таңғалу болатын. Осы жол келгенде роботтарды көріп таңғалып жатырмыз да. Көрдіңіз бе? Неге таңғалудың айырмашылығы? Ғылым мен студенттердің айналысуы және сол ғылымды коммерцияға айналдыру мәселесі де жолға қойылып жатқанын көріп жатырмыз. Жаңағы суперкомпьютерді көрдім. Иә? Болашақта үлкен-үлкен есептерді, үлкен бір дүниелерді шеше алатын құндылық деп есептеймін. Мынау Орта Азияда жоқ дүние. Бұл және тағы бір қуантқаны Қазақ ұлттық университетінің әлемдік деңгейде мойындалуының бір алғашқы баспалдағы деуге болады. Түркияда, Қырғызстанда, Ресейде өзінің филиалдарының ашылуы. Мен өзімнің Alma Mater дейді, өзімнің туған түлеп ұшқан университетіме тек сәттілік тілеймін. Өркендеп, өсе берсін.